Бұл профсоюз деген бізде монстр шықты. Ұшы кабинеттен кабинетті қыдырып, біз мұйзам жасып атсақ, әр қайсы депутаттың кабинетіне келіп отырады. Ана момындай шақырықтар болып отырады. Доброе утро, скоро опять этих баранов будем выбирать, дейді. Ачық іле телефонмен жасып атсақ, Құрманбек мырза, біздің ұшыншалық іле, ұшыншалық қордыққа шыдайсыңдар ма? Жазып отырады ачық іле, доброе утро всем, надо ославить всех тех, кто пропихивает новый закон о профсоюзах и добиться, чтобы этих бы не было в партийных списках в 2020 году. Во всяком случае, в началах этих списков, уверен, это у нас получится, и мы победим, деп отырады. Мүліктердің бәрін сатып атшады. Өкіметке поручение берілді. Ал мүлік мемлекеттікі. Жаңа совет директоры деген 28 кіші мемлекеттің ішінде мемлекет болбосын. Өкіметке поручение бергіле. Біз бұл законды өткермейінше бір де мүлік сатылмасын. Мына достық гостиницасын сатамыз деп дүрігіп атшады азыр. Андан бөлек саяхатты беріп жүргені, турбазада жерлерді, көлдегі жерлерді сатып жүргені, айтар көп нәрсе бар. Жана фот дегенге 300 миллион анда бербейли. Анда жана 1%-тер өздөрү чакырып алып, чогултуп өздөрүнчө иштесин. Мамлекет милдеттүү түрдө 1%-ти чогултуп берип атат. Бир эле образованияда канча миллион деген акча түшүп атат. Каалагандай айлык коюшса, каалагандай мүлктү сатышса, көлөчүн кие албай калгы чейин 90-дон ашкыча жумушта болушса, булар Кудайдын эркесиби? Эмне деген мүлктөр бар? Биз ошого көңүл бурушубуз керек. Келіп алып арғайсын айтып, таныш біліштерін салып, депутаттарды келіп алып, ашық номерлармен жазып отырады. Мен аз беріп қойайын бірлерін сақ бұл. Шара қолдыңғыла. Не бұл, не деген сөз? Ұжа ашық үле телефондарын жазып үле бараны. Мен бір жол Чимкиріктер деп сөзге айтып бір, элита деп қойсам, не деген деген? Асылу олды. Ашынын айтам, берді кімдер отырады? Бір-бірі үсті қарап, қолдып, мұндайларға бөгет қойш керек. Мирлан Исақбаевич, мен жасы беріп қойын мұна телефондарменен ашық жазып атқандарды. Анан айтып қойын, профсоюздың законын қолда өткөспөсөк, біз қоомчулукка шылдың болабыз. Чоң рахмат.